Өңірлердегі жылту маусымына байланысты тақырыпты біз қазір тікелей қосылымдағы спикермен жалғастырсақ. Дәл қазір бізбен байланысты Қазақстан Республикасы энергетика министрлігі атом және энергетикалық қадағалау бақылау комитетінің төрағасының орынбасары Олег Паров Дархан Жұматайұлы шығып отыр. Қайырлы күн, Дархан Мырза. Жылту маусым бастауына байланысты аймақтардағы жағдай қалай? Барлық аймақ дайын ба? Қайырлы күн. Бүгінгі таңда бізде еліміздің солтүстік өңіріндегі барлық облыстар, және де шығыс Қазақстан облысы, Абай облысы, Қарағанды облысы, Атырау облыстарында жылыту маусым, және Астана қаласында жылыту маусым басталды. Және де Ұлытау облысында әлеуметтік нысандар мен балабақша мектептер бүгіннен бастап қосылып жатыр. Еліміздің қалған өңірлері ауа райының жағдайына байланысты осы қазан айының ортасында бастап кету жоспарда бар. Жалпы барлық аймақтар жылыту маусым басталуына толықтай дайын, проблемалық мәселелер жоқ. Яғни жылыту маусымына қатысты қандай да бір қиындықтар немесе мәселелер туындап тұрған жоқ дейсіз ғой? Енді қазіргі таңда ондай шешілмеген мәселелер жоқ. Әрине, жылыту маусым дайындық барысында мәселелер туындады. Жаңа энергетикалық қондырғыларды жөндеу, уақытының шегерілуі және отын қорымен қамтамасыз ету мәселелері болды. Біз осы мәселелерді шешу мақсатында энергетика министрлігі құзыретті органдармен бірлесіп және отын жеткізушілермен бірлесіп апта сайын селекторлық кеңестер өткізіп отырдық. Және де осы туындаған мәселелерді жедел түрде құзыретті органдармен бірлесіп шешімін тауып отырды. Қазіргі таңда шешілмеген мәселе жоқ деп айтуға болады. Ал мына өңірлердегі жылу жүйелерін жаңарту, өзіңіз айтпақшы, жөндеу жұмыстары қалай жүргізілуде? Қай аймақта ең көп жұмыс атқарылуда? Өңірлердегі жылу жүйелерін дайындық мақсатында ағымдағы жылы қазіргі таңда 536 километр жылу жүйелері жөндеу жұмыстары аяқталды. Ол жылдық жоспардың 99%, яғни жоспар бойынша 541 километр болу керек. Енді ең көп жұмыс жүргізілген аймақтарға тоқталатын болсам, ұзындығы бойынша ең көп жылу жүйелерін жөндеген ол жаңа Шығыс Қазақстан облысы 67 километр, Қарағанды облысында 68 километрден астам, және Ұлытау облыстарында 46 километрден астам жылу жүйелері жөнделді. Жалпы осы ақпарат. Енді алдағы жылыту маусымы тұрақты өту үшін қанша отын қоры жинақталған? Жалпы қор жеткілікті ме? Қазіргі таңда көмір бойынша 5,2 миллион тонна қоры, көмір қоры жинақталған, және де 88 мың тонна мазут қоры жинақталған. Бұл бекітілген нормативтерге сәйкес, яғни жылыту маусымының тұрақты өтуіне толығымен жетеді деп айтуға болады. Яғни бізде екі норматив бекітілген: отын жеткізу разрезінен 200 километрден астам болса, көмір қорының, көмірдің қоры 20 тәуліктен кем болмау керек. Ал егер көмір жеткізу алшақтығы 200 километрден төмен болса, 10 күндік көмір қоры сақталу керек. Біз осы нормативті күнделікті түрде бақылап отырамыз. Және де барлық электр станцияларында осы бекітілген норматив сақталған. Иә, жаңа өзіңіз сөзіңізде айттыңыз, кейбір жерлерде енді туындаған мәселелерге байланысты айтып отырмын. Жөндеу жұмыстарының уақыты созылуына байланысты, кейбір жерлерде уақыты өзгеріп жатыр. Енді осыған байланысты жалпы елдегі жылу электр орталықтарының тозу деңгейі қанша пайызды құрайды? Қазіргі таңда жылу электр орталықтарының орташа тозу деңгейі 65% деп бағалап отырмыз. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 2%-ға төмендеді. Және де осы жылы ауқымды жұмыстар жүргізіліп жатыр. Және де осы реконструкция жаңарту жұмыстарының нәтижесінде тағы да 4%-ға түсу жоспарлап отырмыз. Яғни 61%-ға дейін. Жақсы. Рахмет, бізбен тікелей байланыста болған Қазақстан Республикасы энергетика министрлігі атом және энергетикалық қадағалау бақылау комитетінің төрағасының орынбасары Олег Паров Дархан Жұматайұлы болатын. Көп рахмет, сау болыңыз.